Ұлттық бірыңғай тестілеу сындарында соңғы 5 жыл қатарынан 100-ден жоғары бал жинап ұстаздар мен ата-аналарының мерейін асырған мектеп түлектерінің қатарында Оралдығы 2-1-де білім ордасы көш бастап тұр. Еліміздің білім және ғылым министрлігінің мәлімдеуінше Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық дарынды балаларға арналған нөмірі 11-ші мектеп-интернаты 2-ші орынды иеленді. Ал облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп-интернаты еліміздің ең үздік білім ордасы атанып отыр. Айта кету керек, соңғы 11 жыл бойына аталған мектеп 100 балдан жоғары көрсеткішті иеленіп келеді. Биыл осы мектептің алтын белгіден үміткер 25 түлегінің 23-і өз білімдерін дәлелдеді. Ал облыс бойынша алтын белгі егер атанған түлектер саны 112. Бұл көрсеткіш республиканыз бойынша жоғарғы көрсеткіш сөз жоқ. Енді бұл оқушыларымыздың 100% грантпен жоғарғы оқу орнына қабылдануына және сол жоғарғы оқу орнында үздік білім алуына негіз болады. Негізінен менің бойымда ешқандай да қорқыныш сезім болған жоқ. Өйткені ұстаздарымыздың арқасында жалпы осы алтын белгімді қорға жаңағы ақтап шығуға деген менің сенімім нық болды. Және де өзімнің ата-анамның, мектебімнің үмітін ақтадым деп ойлаймын.